Қай істің болсын өнуіне үш шарт бар. Ең әуелі ниет керек, содан соң күш керек, одан соң тәртіп керек. Адам ісі қандай болса, өзі де сондай. Іс мақсатына қарай бағаланады. Ұлы мақсатта бар іс, ұлы іс деп аталады. Егер ісім өнсін десең, ретін тап. Өзінің не істеп жатқанын білмейтін адам ертең бақытсыз. Бүгіннің ісін ешқашан ертеңге қалдырма. Шапшаңдық істің жаны. Бірдеңе істедің екенсің, оны жақсы істе. Егер қолыңнан келмесе, немесе жақсы істегің келмесе, онда ең тәуірі істемей-ақ қой. Нағыз құштарлық пен сүйіспеншіліксіз қай іс болса да ілгері баспайды. Барлық істе дерлік ең қиыны басталуы. Жақсы басталған іс жартысы біткен іс. Кез келген игі іс ә дегенде мүмкін еместей көрінеді. Рахаттың ең зоры басқалардың сіз істей алмайды дегенді істей алуыңыз. Қандай іске болса да артықша салтанатпен кіріспеген жөн, біткен істі ғана салтанатпен тойлаған мақұл.